Серікжан Біләшұлы ағамызға, Нұрлан Төлеуұлы. Ұлтым деп, отаным деп шырқыраған, сіз жайлы не деп жатыр жұртың, ағам? Біреулер сатқын деді, қазақ емес, қытай үшін жінігіп тыншымаған. Біреулер ғалым деді, залым деді, жалған атпен әлемнен тың тыңдаған. Ел үшін еңіреген еңбегіңе жоқ едің ғой ешкімнен құн сұраған. Қиябетте қиямет таяса да, өлім жайлы сезбейді-ау шіркін надан. Жоғалтпас иманы бар жылтын адам, жыланның уы ішінде жылтыраған. Үндеместер ұшынып үн қатты енді, шындығыңа шыдамай шымшылаған. 3 миллион қазақ үшін қайғы жедің, қасқырдай қақпандағы қыңсылаған. Сол қазақтан ат мініп, шапан киген жүр мұнда талай зер сылқылдаған. Жақсы күнде жанасып, жақыным деп қарқылдап, өресінен құрт ұрлаған. Солардың енді ашылды бет пердесі, уақыт сынағында сыртылдаған. Кейінгі болашақтың ұрпағына деймін, олар еш қымсынбай үнсіз барам. Салса да сан бұлтаққа түлкі заман, сақта деп ұлтым да аман, ғұрпым да аман. Ауылда қарапайым қара халық сіз арқылы әлемнен сыр тыңдаған. Бүгінгінің Оспаны өзің деп жүр дауылға қарсы ұмтылған, бұрқылдаған. Қандас үшін қасқайып алда жүрер өзіңдей ағаларым жүрсін аман. Сен десем артық болмас ер данасы, оған куә қазақтың кең даласы. Артыңнан талай азғын өсектеп жүр, жағым судан жаңарған жең жағасы. Өзге емес, өз ұлтына опасыздың емес пе хайуаннан кем бағасы? Тік жүріп, тамақ ішіп, киім киіп, адамға ұқсағанмен кеуде басы. Шаттықтан қайғысы көп мына күннің, сынақтың сен көтердің тым ауырын. Ақ шашуын бұйыртсын ел жұртыңа, қайыспас шыңнан беріп шыдамыңның.